Ассалаумағалейкум, достар! Мен Сандеко және бүгінгі күні біз какуча аламыз. Және, достар, мыналар бізге бүгінгі серияда керек емес, өйткені біз оның бүкіл оружиясын бүкілін алып шықтық. Енді бізге ана жердегі, ана үйдегі какучаны алу керек. Енді, достар, қазір кіріп көрейік. Тік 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 тік, алло. А. О, достар, қараңыздар, оны бізге какуча сатады. Опа, какуча маска және Канеки Кен каку және де мыналар. Достар, мен енді ана жерде шпион гүлдерді көрдім. Ол бізбен шпион бізбен бірге следить етті. Енді, достар, ой, міне олар. Бері кел, тауып. Бері кел, достар. На саған, на. На, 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 на. На саған, на, на. Және де на саған. О, достар, мынау какуча артиклетка ғой. Так, достар, міне, мен екеуін алдым. Осы біздің бірінші какучамызды алуға керек болады, достар. Бірінші какуча ол мынау біздің мынау бесінші версиядағы какучамызбен бірдей. Достар, кеттік, аламыз. Юху! Кеттік, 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 кеттік. Міне, достар, мынау үй бүкіл үйден мынау тауда тұрады, сол үшін ол осындай скрытный. Енді, достар, хоппа. Және хоппа. Достар, енді бізде бірінші какуча бар. Какуча. Хоппа. Енді және де хоппа. Достар, қараңыздар, енді бізде бірінші Канекидің какучасы бар. Енді, достар, осы какучаны біз прокачка жасаймыз. Ол үшін бізге анау золотой кейстер керек. Кеттік, достар, ана жерге. Міне, достар, мынаны екі рет өлтіру керек, сонда біз опа, опа, және хоппа, және де ебой, да? Достар, давай, тұр, давай, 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 тұр, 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 тұр. Тұр, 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 давай, тұр, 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 тұр. Достар, мынау тұрғанда, о, міне, хоппа, хоппа, болды, өлді. Енді кеттік, достар, өзіміздің кагунамызды прокачка жасаймыз. Юи! Какуч. Достар, біздің какучамыз мынаумен бірдей болады, бірақ мен какучаны істейтін боламын. Себебі какуча мықтырақ. Хоппа. Және де хоппа. Және де хоппа, хоппа. Және, достар, бізде какуча бар. Мінекей, достар, какуча. Канеки Кен. Енді, достар, келесі какучаны алу үшін бізге анау ана жердегі магазинда сататын гүлдерді өлтіру керек. Кеттік, достар, хоппа, хоппа. Және де хоп, на саған, на, на, ей, на, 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 ей, ей, на, на, достар, бүкілін өлтіріп тастадық. Енді мынаның бүкілін аламыз. А, тағы да біреу керек. Ей, давай, тұрыңдар, мен сені до конца өлтірмедім. Давайте, тұрыңдар, ей. Давай, тұр, ей. Давай, тұр. Давайте, тұрыңдар. О. Все, болды, достар. Біз төртінші какучаны ала аламыз. Келесі какуча, келесі какуча, достар. Какуча, какуча. Достар, енді келесі какучаны алатын боламыз. Және де какуча маскасын алатын боламыз. Хоппана. Және де хоппана. Енді, достар, қараңыздар, ол прокачкасы 42 урон наносить етеді. Енді, достар, хоппа. Және де хоппа. Бұны біз тратить етпей тұрайық. Мынаны алайық және какуча маска алайық. Хоппа. Достар, достар, енді менде Канеки Кеннің шашы бар, достар. Менің енді шашым ақ түсті. Хоппа. Мен кәрімін. Енді, достар, мен ана жердегі нені өлтірем. Оқты. Ана жердегі CCG-ді өлтірем. Достар, осындай маған какуча енді эффекттер береді. Себебі бұл мына шешіп тұру керек. Әйтпесе бұл жаман. Иә, жаман. Міне, достар, жаңбыр жауа береді. Хоппа. Хоппа. Яғни, достар, енді кадрда істеймін, себебі төрт штук мына пока возвращаться етеді. Күтіп отырамын. Енді, достар, кадр кездесеміз. Достар, міне, мен неттім. До конца төрт кейс, золотой кейсті алдым. Достар, соңғы какучаны прокачка жасаймыз. Хоппа, хоппа. Және де кеттік, достар, ана жерге, соңғы какучаны прокачка жасаймыз. Опа, және де опа. Ең, достар, бізде ең мықты какуча бар, Канекидің ең мықты какучасы. Және де біз мынаны кие аламыз. Енді, достар, бізге ослепление, ештеңе бермейді. Және біз бүкілін өлтіріп тастадық. И және біз один глаз коронамыз, достар. Енді, достар, бұл ең соңғы серия, финал. И және де біз бүкілін істедік, достар. Енді 14 қана урон болды, қазір 45. Достар, енді видео ұнаса, лайк, коммент, подписка басып кетіңіздер. Егер төртінші часть ын қаласаңыздар, онда 6 лайк жинайық. Яғни сіздермен бірге болған мен, Сантеко KZ. Сау болыңыздар!